Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен бірге мында төменгі тұста тұрған тілдік мәзірге біз жаңадан тілді енгізуді немесе керек емес тілді алып тастауды үйренетін боламыз. Менде дәл қазір қазақ және ағылшын тілі қосылып тұр. Біз жұмысымыз жасау үшін мында курсорды мында алып келеміз. Және біздің мышканы оң жағын басамыз. Параметрге кіреміз. Міне осының ішінде мына жерде тұр ағылшын және қазақ тілі тұр. Біз басқа да тілдерді қосу үшін мында добавить кнопкасын басамыз. Және де өзімізге керекті кез келген тілді таңдаймыз. Қазір біз орыс тілін қосайық. Не русский Россия деп тұр. Плюсті басамыз және клавиатура деген жазудың тұсындағы плюсті да басатын боламыз. Сол жерде не русская деп тұр. Осыны басамыз. Одан кейін окей. Мінекей бізге орыс тілі қосылып шықты. Ал егерде бұл тіл сізге керек емес болатын болса, онда дәл осы орыс тілді үстін басамыз. Одан кейін удалитті басатын боламыз. Мінекей қайтадан жоқ болып кетті. Енді осыдан кейін применетті басамыз. Жаңа біз добавить еттік қой орыс тілін. Содан кейін міндетті түрде применить кнопкасын басуымыз керек, немесе окейді басамыз. Содан кейін ғана бізге мында төменгі тұсқа біздің керек тіліміз қосылатын болады. Одан кейін керек жерге сол тілде жазуларыңызды жаза беретін боласыз. Мінекей бар жоғы осылай, өте оңай. Егер де бір нәрсе түсініксіз болатын болса, комментарий қалдырыңыздар, міндетті түрде жауап беретін боламын. Және де алдағы уақытта біз өте құнды мәліметтерді үйренетін боламыз. Сол үшін менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойыңыздар.